екінші тамызда өтетін парламент сенатының депутаттарын сайлау кезінде санитарлық талаптар қатаң сақталады. Қазіргі уақытта Ақмола облысында осы бағытта дайындық шаралары жүріп жатыр. Саяси науқан уақытындағы эпидахуалға байланысты шешім қабылданбақ. Сенатқа сайлау жанама дауыс беру арқылы жүзеге асады. Сайлаушылар аудандық, қалалық, облыстық мәслихат депутаттары. Ақмола облысында 257 сайлаушы бар. Олардың қауіпсіздік шараларын сақтай отырып, дауыс берулеріне жағдай жасалмақ. Осы уақытқа дейін облыста 5 үміткер тіркелді. Екеуін мәслихаттар ұсынған, үшеуі сайлауға қатысуға өздері ниет білдірген. Үміткерлердің ішінде ұстаз, дәрігер, кәсіпкер, мемлекеттік қызметкер бар. Кандидаттарды тіркеу 23 шілдеге дейін жалғасады. Біздің ең басты міндетіміз облыс сайлау комиссиясы тұрған. Ол сайлауды заңды, ашық және таза өткізу. Ол ең басты міндет. Сонымен қатар пандемия індетіне байланысты біз қалай өткіземіз ол кезде. Оның бәрін біз қазір сол шараларды қолданып жатырмыз. Далада өткіземіз бе? Әлде ғимаратта өткіземіз бе? Қандай қауіпсіздік шараларын қолдануымыз керек? Оны әрине біз санитарлық тұрғыда белгілейміз.